Арыстағы Жамбыл облысының штабы өздеріне тиесілі құрылысты түгелдей бітірді. Осыған орай штаб құрылысының жабылу рәсімі өтті. Үйлер қолданысқа беріліп, жұмыста белсенділік танытқандар марапатталды. Еске сала кетейік, 24 маусым күні Арыстың таңы апатпен атқан еді. Президенттің тапсырмасымен қаланы қалпына келтіру жұмыстары да басталды сонда. Ақылды көрші төрің деген тәмсілді терең түсінетін әулеталық тарап апатты күннен алыстамай дереу іске кіріскенді. Енді міне арадан уақыт өте жүктелген жұмыстар толықтай аяқталып отыр. Толықырақ арнайы Арыс қаласынан Нұрлан Әбдікәрім әңгімелейді. Міне біз қазір номер 14-14-2 үйдің құрылысы алаңындамыз. Бұл үй түгелдей іргетасынан бастап көтерілуде. Өткені апатты күні бұл үйдің бұл үйге снаряд түсіп күлталқанын шығарған. Бұл біз бір ай бұрын барғандағы көрініс, құрылыстың қызған шағы еді. Ал мамандар сонда аталған қос үйді тамыз айының соңында бітіреміз деп уәде берген болатын. Айтылғандай қазір ай соңы, ал үй толықтай біткен. Иесі Қарлығаш Байегізова қуаныштан алып ұшып жүр. Алғыстан басқа айтарым жоқ дейді. Қатшамыз Тоқаев Кемелұлына рахмет айтамыз. Өзі қадағалап отыр мынау. Мынау Асқар Мырзахметов мырза Жамбыл облысының әкімі. Бұл кісі мырзаға да рахметімізді айтамыз. Мына істеп атқан балдардың бәріне рахмет, жақсы жұмыс істеді. Бұл ғана емес, бұдан бөлек тағы 311 жеке тұрғын үй иелеріне табысталды. Айтулы күн басын қос облыс өкілдері осы үйлерді аралап тұрғындармен тілдесуден бастады. Әрине сый сияпатсыз өткен жоқ, мердігер мекемелер үй иелеріне мұздатқыш, кілем сықылды сыйларын да тарту етті. Жақсы 15-20 мың абойларын бәрін абойлап, әйтеуір біздің жылап отқан еміздің бәрін түсініп, бұлар бәрін жасап берді. Көп-көп рахмет осыларға. Жамбыл облысының рахмет оқысыға де ұн берді бәрімізге тарқатып, осы жерде 327 үйде бәкеп беріп. Сөздерінді айтып, рахметтерінді айтып. Үйіңіз құтты болсын, құдай қалса, тек қана той болсын үйде. Соңынан үлкен мерекелік шара өтті. Онда облыстық филармония өнерпаздары өз өнерлерін көрсетті. Әрине штабта белсенділікті танытқандар мерей тасып марапатталды. Құрылысшылардың жұмысының нәтижесін өздеріңіз көріп отырсыздар. Түгелдей 312 100% қалпына келтірілді. Бүгін осында кереметтей қуанышты күн болып жатыр. Облыс әкімі Асқар Сәбекұлының құрмет грамотасымен, алғыс хаттарымен марапаттау жөніндегі іс-шараны өткіздік. 200-ден астам азаматты марапаттап отырмыз. Шын мәнінде сол марапатқа лайықты азаматтар. Құрылысқа 9 миллионға жақын қаржы кетті осы республикалық бюджеттен, Жамбыл облыстық бюджетімен. Одан бөлек біз Арысқа қолдау қорын ашқанбыз. Сол қорда жиналған қаражаттың есебінен шешіліп отыр. Айта кетейік, Арыстағы 8235 жеке тұрғын үйдің 7600-і жөндеу жұмыстары жүргізілуі тиіс деп тізімге енген болатын. Олардың қазір дерлік 99% біткен. Жалпы Арыс қаласы 20 қыркүйекте толықтай қалыпқа келеді. Ал Түркістан облысы әкімінің бірінші орынбасары Қосман Айтмұхамедовтың өңірден берілген көмектерге көңілі тоқ. Айтуынша, халық риза, халық бізді біледі, түгелімізді. Әрбір секторде, осы үшінші секторде Еркебұлан Әбілханұлын білсе, басқа секторда әкім орынбасарлары түгелі өздері жүріп, бірге жұмыс істеп, көнбеген адамдарды көндіріп, айтып, өзіміздің гарантиямызды, кепілдігімізді беріп, осы күрделі ремонтқа көнсеңіздер, біз жауап береміз деп, сондай кепілдік беріп, халықпен жұмыс істедік. Арыстағы апаттан кейін зардапты жою 17 секторда жүргізілді. Оның 3-ші секторы өңірге тиесіледі. Ал өңірлік штаб атынан 4 мердігер мекеме 500-ден аса құрылысшы жұмылдырылды. Айта кетейік, облысымыз бұдан өзге де түрлі қолдаулар көрсетті. Яғни снарядтар сыны басталған күннен кейін 400 тоннадан астам гуманитарлық көмек және қажетті дәрі-дәрмектер жөнелтіле бастады. Сонымен қатар арыстық 400 бала біздің облыстағы демалыс орындарда демалды. Нұрлан Әбдікәрім, Азат Байтемір, Нұрбол Қыстаубек, 77 News, арнайы Арыс қаласынан.